Бүгін біз Мадди екеуміз адамдарды шынайылыққа тексерейік деп шештік. Өздеріңіз ойлап қараңыздар, сіздерге бір адам келіп 100 мың доллар берем деп айтса, одан кейін сол ақшаны жеткізуді өтінсе, сіздер жеткізер ме едіңіздер, әлде алдап қатап кетер ме едіңіздер? Бүгін Мадди екеуміз сондай эксперимент жасап көрейік деп шештік. Қалада кез келген адамға сеніп ақшаны береміз, и ол адамның соңынан аңдайтын боламыз. Бәріне сәлем достар, бүгін видеоға қош келдіңіздер. Бүгін Рамазан, менің қасымда Мадди. Бүгін біздер Адмирсевенде ойнап жалтыратын боламыз. Е, қалайсыңдар достар? Я, достар, еще видеоның атынан көріп тұрғандай, бүгін біздер социальный эксперимент жасайтын боламыз. Яғни мен ақшаны білмейтін біреуге беремін. Сол адам ақшаны Мадиге жеткізу керек. Если жеткізсе, то оған 50 мың доллар подарок беретін боламыз. Көреміз, Радмирде алдамайтын адамдар бар ма, әлде жоқ па. Ал ендеше эксперимент жасайтын боламыз. Сразу видео лайктарын басуды ұмытпаңдар. Каналға тіркелгендер подписаться кнопкасын басып, егер де GTA-ны бізбен бірге ойнағыларың келсе, компьютермен ойнасаңдар болады. Ал если сіздерде компьютер болмаса, компьютер клубқа барып ойнасаңдар болады, немесе ноутбукпен. Мысалы, Asus ROG Strix ойынға арналған мықты ноутбуктардың бірі. Құрамында Ryzen 7 5800H процессоры, 8 ядер, 16 поток және 16 гигабайт оперативті память, сонымен қатар RTX 3060 видеокартасы. Біле білсеңіздер, RTX тек мощный ноутбуктарда ғана болады. Ноутбук 17 дюймнан және 144 Гц экраннан тұрады. Ноутбуктағы Ryzen процессоры өте қуатты. Кез келген ойындар үшін бұл ноутбук көптеген жылдар бойы сіздерге қызмет етуге дайын. Ал ендеше GTA 5-ті тексеріп көрейік. Ең жоғары графикада ешқандай құлдыраусыз әдемі жасап тұр. Міне, нағыз GTA 5 ойнайтын ноутбук екен. Тіпті ең қарқынды жағдайларында FPS құламай бір қалыпты көрсетіп тұр. Тек бір ойынмен тоқталмай Counter-Strike ойынында тексеріп көрдік. Орта есеппен санағанда FPS 250 көрсетіп тұр. Атысып жатқан жағдайларда түспейді. Ал мінекей рас сүйер қауымдарға рас ойнап жатырмын. Ағашты ұрған өзінде ойын қатпай плавно болып тұр. Ал FPS болса ультра графикада 99-дан түспейді. Ryzen процессоры бар ноутбукте ойын ойнасаң, ойын қатады деп жылап айтпайсың. Қазіргі уақытта жаңадан шығып жатқан кез келген ойындарды ойланбастан көтереді. Егер де сен қуатты ноутбук іздесе, мен бірінші кезекте AMD Ryzen-ді ұсынар едім. Олардың процессорлары кез келген конкурентті жолда қалдырады. Бағасы да қолжетімді және производительность тез болады. Ойын ойнағанда нагрузка қатты түспейді. Соның арқасында қызып кету мәселесі жоқ. Сонымен қатар зарядканы ұзақ зарядтамауға болады. Бір сөзбен, бұл ноутбук менің көңілімнен шықты. Ал дәл қазір осы видеоның астында описанияда сілтемеге кіріп, осы ноутбуктың бағасын қарап көріңдер. Және ұнады ма, соны комментарияға жазып кетіңдер. Так, Мадди, давай сен мен қасыма Ламборгинига отыр. Енді біздер қазір адамдарды іздейтін боламыз. Любой адам, достар, любой адамға барып, ақшаны жеткізіп айтатын боламыз. Ал Мадди болса, бізде алыс жерге кетіп қалу керек. Мысалы, яғни Палето Бай ма. Давай, Мадди, сен осы магазин жаққа кетіп қалсай. Короче, 11-ші магазин екен, сол 11-ші магазин жаққа сен кетіп қал. Мен қазір сол адамға айтатын боламын, сен 11-ші магазинге осы ақшаны жеткізуің керексің деп. Так, Мадди, сен машинаны апарып тастайын, сен машина қайда өзі? Салон, салон, салон. Давай, метка қой, все, метка қойылды. Қазір Мадди машинасына баратын боламыз. И Мадди өз машинасымен осы жаңағы магазин жаққа бара беретін болады. Ал мен болсам, бір адамды тауып, соған ақшасын беріп, Мадиға жіберетін боламыз. Если Мадиге жеткізсе, то жаңағы 100 мың доллардың 50%-ын беріп, кішкене андай подарок ретінде құттықтаймыз ғой. Молодец, сен честный адам екенсің деген сияқты. Иә, бетіне бір шапалақ беріп сәйгемен атып тастаймыз, иә. А, міне-міне, мына болмай жатамыз. Сен давай машинаңды ала бер, мен ананы тоқтатып айтып көрейін онда. Да, көрейік, көрейік, көрейік. Дароу, дароу, слышишь меня? Микрофоны жоқ екен, достар, микрофоны бар адам керек бізге. Давайте, достар, машинасы онша емес адамдарға айтатын боламыз. Өйткені ақша бұларға керек қой. Көрейік. Дароу, слышишь? Здорово, здорово. Слышно, слышно. А, дружище, можешь с тобой поговорить на минутку? Да, да, да. Давай паркуем машину. Когда достал сулисет, мы боламы с монажик пен. Так, машина, цин. Ну, короче, у меня просьба к тебе. Че такое? Я тебе сейчас 100 тысяч дам. Ты можешь доставить это 100 тысяч другому человеку, пожалуйста? Еще раз, что доставить? Я тебе сейчас деньги дам, 100 тысяч долларов. Ты должен это деньги, короче, доставить к другому человеку. А где он находится? Так, он находится на 11-м магазине, там, где это, Palito Bay, примерно. Хорошо, давай. Ну, короче, за доставку я тебе... Там, короче, он оплатит за доставку. Все, хорошо. Согласен? Да, да, да. Так, ты нашел магазин, да? Мадди, жить ты манелден. Барадырм. А, барадсма, все, мимо нас улесотом. Нашел, нашел. Нашел? Все, дружище, тогда я тебе сейчас 100 тысяч отдам. Ты доставь ему, пожалуйста, он тебе оплатит за доставку. Окей. Так, 100 000 долларов. Достар, беретін боламыз, обмен, ал кеттік, ал көреміз, қадаса қадады, қадамаса енді красавчик болады. Все, спасибо, дружище. Красиво, бля. Ага. Ладуши, братишка, қалам. Короче, ему Алан Фокс зовут. Ага, окей. Все, все, хорошо. Достар, қазір бұны аңдайтын боламыз енді камера арқылы. Все, камераға қосылдық біздер. Ал көреміз, мына жігітті аңдайтын боламыз. Бұл точно жеткізе ме, әлде жеткізбей ме? Походу, достар, бұл шынымен де аппаратын сияқты. Өйткені қараңыздар, кәдімгідей жолмен кетіп бара жатыр сол жаққа қарай. Мадина өтірікші емес.
шын сияқты что-то. Емасы, палетті бұл, қынимай шемін келеді. Білмейм, бір дұранды өлетпен, бір дұранды өлетпен келеді, нормалі келеді, 160 пен ба, сонда мен баспара тұрғы. Ой, бұна өліп қалды. Жолға қадалып. Ай, бұл. Көт ауыр екен мұнан. Достар, бүгінгі эксперимент өте керемет басталып жатыр, қызықты болып. Жолда кит бара жатырып, мынаған соғылып, лабовойдан ұшып кетіп, өліп қалған қалай кетті жалпы. Ал, достар, мына баланың хикаясы жалғасуда. Бұл бізде больницадан шықты. Енді не істейтінін көреміз қазір. Так, бізді емделіп жатыр. Так, одан кейін бұл скутерді арендаға алу керек. Одан кейін машинасына скутермен барып, ары қарай машинамен ақшаны доставить ету керек. Молодец, достар, мынау честный пацан екен бар ғой. Әшінде адамдар қадайтын еді негіз бар ғой. Мош 100 мың доллар аз ба қадауға, достар, қалай ойлайсыздар? Мош 1 миллион берсем қадап кетем ба? Көру керек негізінде бар ғой. Бұндай контент сіздерге қалай жалпы ұнап жатыр ма? Давайте комментарий жазып кетіңдер. Егер де ұнаса, міндетті түрде лайктарды басуды ұмытпаңдар. Малисе, уже давно жеттің ғой, а? Қашан? Все, ну, короче, машинасы отырды да, саған қарай баратыр. Әйтеуір нормально кетіп бара жатыр, машинамен ұшып баратыр, 200 мен кетіп баратыр ғой примерно. Мади, короче, ну, кеп қалды саған қарай. Уже жақындап қалдық, примерно 1 километр қалды ғой деймін. Я. Қайдасың сен, дайынсың ба? Алуға? Не. Тура магазин алдында Мади тұр, мінекей Rolls Royce-та шықсай магазиннен. Мына 611-ші ID ғой мына, мынау ғой мына. Қазір көреміз достар, не деп айтатынын. Здорово. Че, тебе надо сотку было передать? Да, да, да. А че так долго? Я по дороге умер. Берді. 100 мыңның бәрін берді ме? Ну да, да, да. Я бәрін берді. Ой, молодец, 20 мыңды бер енді. Здарова! Красавчик, братец, ты доставил. На тебе за доставку. 50 тысяч. Хватает, да? Нормально? Да, да, души. Все, спасибо, братан. Давай, давай. Осындай честный, алдамайтын жақсы жігіттер көп болсын, я, достар. Че там, Мади, келесің көретін боламыз енді? Көрек. Так, Мади, онда битик қара. Сен Сэнди Шортсың магазин бар ғой. Короче, сенде шортста бір магазин тұр, қанжесі магазин өзі. 16-шы магазинге бара бер, Мади, сол жаққа қазір адам жүретін боламын, и сол адам екінші адамды көретін боламыз. Давай Ламборгинисі бар адамға айтып көретін болайық, не екі адам бар екен яқта. Дарова, дарова, пацаны, пацаны, пацаны. Блин, мыналар есімен тағы тоқтағысыз келмейді. Басқа адамға айтып көрейік онда. Кімге айтсақ болады екен, так, опа, мына BMW-дағы жігітке айтып көрейік. Тоқта, тоқта, тоқта. Дарова, дарова, слыш, слыш, слыш. Братан, меня слышно? Да-да-да-да-да. Братан, можно тебе на минутку? У меня есть к тебе просьба. Короче, смотри, 200 тысяч долларов надо доставить на 16-м магазин, там, где Сэнди Шортс. Ну, можешь есть метку кинуть, я просто не... Давай, давай, хорошо, хорошо. 16-м магазине метку нахуямс? Все, правильно, что я метку поставил? Да-да-да, ты правильно поставил. Так, давай я тебе 200 тысяч отдам. Все, короче, 200 мың долларды беретін боламыз, ал қатап кетпесе болғаны, обмен, и все, 200 мың доллар кетті. Все, братан, я тебе доверяю, спасибо. Какой у него ID? А у нее, ну, короче, не помню ID какой, но Алан Фокс зовут на Роллс-Ройсе, человек. Хорошо. Все, спасибо. Да-да-да, спасибо, братан. Все, да. Удачи. Дисн, да, короче? Анкет паратор и артан андейтін боламыз, қаз көретін боламыз. Бұл точно жеткізе ма, әлде жеткізбей ма? Немене бәрі честный ма, бір нәрсе ғой деймін, а? Неге өтірікшілер бізге жолықпай жатыр? Честный болған жерінің бәрі. Мен ойласам, алдақшылар шығатын шығар деп. Мысалы, қазақтарға 200 мың или 100 мың долларды берсең, хотя бы 50 мың доллар берсең, қаяқтын жеткізбейді, қалтасына салатына кетіп қалады, басқа жаққа алдап кетеді. Ойынан шығып кетеді ма? Е, ойынан шығып кетеді, примерно сондай бір нәрсе қылдырады ғой. Орыстарың кәдімгідей честный екен, а? Еще ақ көңіл ғой, все хорошо, анау мынау деп тұр. Ой, мынау да авария ДТП болып. Домайо, мынау. Мынау дейтін жаман ұшып жүр ғой мынау аспанда. Бұл да кәдімгі өліп қалмаса болғаны енді бар ғой. Так, короче, аэропорт Тревордан асты бұл. Жетті қалды уже, а? Жетті міне. Все, келді мынау, келді, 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 келді. Ай, хорош. А, тебе нужно было деньги передать? Да, товар принес, да? Да, он сказал. Все, пойдем. Ой, бой, шили, няха, не грызбить чарсен, Мади. Хайда, говорит, парасын сын. Шили, бой, ага, парбать чарсен. Бір ақшан алушын. Аттысы сын, не кәтір. Товарды алып тағандан кейін, аттысы сын, не болады кейін, е? Ишіне. Ема, Мади, чо за база табағансын сен өзі? Что тут, на никто не услышит. Я тебе доставку, да? Как я понял, да? Елюм берсал, Мади, елюм берсал, елюм берсал. За доставку ты должен заплатить. Все. Хватит, доволен, дышь? Спасибо. Все, да. Нормально, хватит, да? Да, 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 все, спасибо, удачи. Все, эй, красавчик, красавчик. Достар, екінші адам шын адалдықпен жеткізді, базар жоқ просто. Достар, сіздерге бір идеяны айтып кетейін, сол идеяны келесі видеода қолдаса қалай болады екен. Қара, Мади, сен бір
наркотикті бір адамға бересін, и ол наркотикті тасып бара жатқан жерде мен, короче, бомж аккаунтын полицияда бар ғой, білесің бе? Бар ғой? Иә. И со полициямен олардан тоқтататын болам да, и қолын байлап алам, и наркотикті не үшін ұстап жүрсің, анандай мынандай деген әңгіме айтам да ошым. И потом оның реакциясын көретін боламыз. И каким-то чудом оны жері салатын боламыз, и ол доказаться жеткізе ма, жеткізбей ма, соны көретін боламыз. Сондай, келесі видеода шығарайық па? Давайте комментарға жазуды ұмытпаңдар. Ал біздер қазір бүгін 3 адамды көретін боламыз. Так, Мади, енді сенің болатын жерің, так, неге барсы? Амунацияға барсы, 10-шы амунация армейкі жақтағы. Все, Мади машасына отырды, енді оружие сататын 10-шы магазинге бара жатыр. Пацаны, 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 пацаны. Здорово. Это, пацаны, можно вас на минутку? Можешь доставить товар к другому человеку? Какой? Это я тебе отдам сейчас 100 тысяч долларов, можешь доставить эти деньги? Кому? Ну, там, Алан Фокс зовут этого человека. Он выглядит на белом одежде, короче, находится на 10-м оружейном магазине. Все, короче, 100 000 долларов бердек. Короче, находится человек на армейке, ну, там, где армейка, магазин оружейный. Все, братан, спасибо тебе. Давай. Что там, Рома? Что там, что там? Ал, достар, біздер андуды бастадық. Короче, мына екі жігіт бізді алдап кете ме, әлде жеткізе ме, қазір көретін боламыз. Бұлар екеу екен біреуіміз. Чота, аняқта жолдың ортасында ойлап отыр ғой деймін. Ақшаны алып кетіп қаламыз ба, әлде апарамыз ба деп. Не істеп отыр мына екеу, чота түсініксіз. Неге доставить етпей жатыр? А, екеу бір мотоциклмен барады деп шықты ма? Адесен тұрсын ба күтіп? Я, тұрма күтіп. Короче, саған қазір екі жігіт келеді мотоциклмен. Солар беру керек саған. Өздері де шоке отыр ғой деймін, 100 000 долларды какой-то незнакомый адам келіп бере салды деп ше. Бомждар ма не? Жоқ, бомждар емес, вроде мотоциклдер бар, нормально жігіттер сияқты. Ема уже үшінші адам алдамай нормально апара жатыр ма не? Базар жоқ. Мен ойлап едім, бір адамдар өтірікші алдап кетеді, бүйтеді сөйтеді деп. Бірақ білмеймін, реально шын ниетмен жұмыс істеп, шын ниетмен апаратын адамдар өте көп екен Радмирде. Все, достар, мінекейлер уже кеп қалды. Мади мына жерде тосып тұр, ал бұлар болса мінекей келді. Так, Мади, давай күтіп ал. Здорово. Мади. Здорово. Где, да, соточка? Да. Ема, айтори, келді ғой аналар дейтін. Берді ма, берді ма? На, братан. Берді. Базар жоқ, базар жоқ. Давай, доставкаға берсі, ерім берсін. Все, спасибо. Давай. Просто базар жоқ, достар, ешкім алдаған жоқ, реально шын ниетмен апарып берді, алдамай. Так, енді, короче, өзінің бизнесінді көрейін, неше ақша жатыр екен, 989 000 прибыль дейді. Ну, по идее, вот я за налог тули саламс, и все, короче, прибыль траверсом, прибыль потом латм буламс. В общем, бизнесом джай меньше на ватрин. Прям окупка месса ганды пшихот канжок. Нормально, пойдет к шкине джай меньше на ватрин дальше. Алло, здорово, что там за видео за этим буламс, за рекорд рахмит видео сюда не караганда на видео на салке на базу дома. Пандарка на этот гендер подписаться к кнопка сам баз. Игорь, у вас на контент тогда же с ним давайте комментарий за зону. Пандарки лиц видео там можешь без дер наркотик пинкурит буламс, слушай, давайте поддержки беріп, час до ұмытпадыр. Егер де Радми сегіне біздің бірге ойналарын келсе, жаңағы бағанағы Asus ROG Strix ноутбугы сатып алсаңдар болады, и реферальный системаға кіріп, мен Рома деген промокодына терімдер активируют дегенде басып, и ойына сіздерге ақша беретін болады. Самый лучший промокод, Рома деген промокод, осында біліп жүріңдер. Сіздерім оған мен Рамазан, және де видеода қатысқан Мади, Мадидің каналы описанияда, келесі көріскенше, давайте, давайте.